күн ата-аналар. Мен Мунбаева Айнур Қайыржанқызы, Ақбұлақ мектеп балабақша кешенінің тәрбиешісімін. Бүгін мен сіздерге үй жағдайында балалармен қалай жұмыстану керектігін түсіндіріп өтемін. Алдымен сіздерге қатырма қағаз керек болады және скотч керек болады. Осындай қағазды қиып ойып аласыз да, ортасына скотч жасырып өтесіз. Іш жағында скотч қалады. Және осы жаңағы скотчтың үстіне мысалға суретін мен қазір ою өрнекті алдым. Осы оюды және осындай жіппен бастырып суретін салатын боламын. Үйден мысалға тек қана ою емес, үшбұрыштарды, сандарды және де мысалға жануарлардың түрлі бейнесін салатын боламын. Мінекей менің оюым аяқталды. Сіздерге тек сәттілік тілеймін.